Тура 3 сағаттан соң Париж 2024 олимпиадасының алауы жағылады. Төрткүл дүние түгел көз тігетін 4 жылдықтың басты бәсекесінің ашылу салтанатын Жібек жолы арнасы тікелей эфирде көрсетеді. Тікелей трансляцияны елордалықтар орталық саябақта тамашалай алады. Мұнда Жібек жолы телеарнасы ойын-сауық шарасын ұйымдастырып, тұрғындар мен қала қонақтарының арасында қызықты жарыстар өткізеді. Дәл қазір әріптесім Алтынбек Әмит дәл сол жерден тікелей эфирге шығуға дайын тұр. Алтынбек, қайырлы кеш. Орталық саябақтағы көңіл күй қалай? Жалпы халық жиналып жатыр ма? Айгүл, ел өміртін арқалап өткен спортшыларымыз үшін тақым қысатын сәт жақындап қалды. Ал оларға тілекші жанкүйерлер өзің білетіндей біздің елімізде өте көп. Жібек жол арнасы ұйымдастырған орталық саябақтағы шараға да жұрт ақырындап жиналып жатыр. Елордалықтар бүгін дәл осы жерде Париж олимпиадасының салтанатты ашылуын мына үлкен экраннан көре алады. Сондай ақ жанкүйерлерге елге танымал әншілер, өнерпаздар арнайы өнер көрсетеді. Ол жерде тек өнер ғана емес, сонымен қоса келген жұрттың білімін сынайтын ойын-сауық бағдарламаларда ұйымдастырылған. Жалпы бұл жерде елімізге танымал тұлғалардың көбісі қазір келіп отыр. Арнайы осы спортшыларымызға жанкүйер болу үшін, мысалға соның бірі қос спортшымыз, қос чемпионымыз келіп тұр екен. Серік мырза, қайырлы кеш, көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, сол біздің команданың қолдауға келдік сіздердің шараларына. Рахмет, енді олимпиаданың алдын ала болжамын айту дұрыс емес шығар, бірақ сонда да биылғы олимпиада бізді несімен күтеді? Жалпы биыл спортшыларымыздың дайындығы қалай? Біз әрине алтын медальлар күтеміз, бүкіл қазақстандықтар күтеді. Әрқайсы спортшыларының формасы мықты. Олимпиадаға 10 мыңға астам спортшылар қатысады. Әр спортшы олимпиадаға қарқынды дамытып жатыр. Сондықтан формасы мықты екен. Енді қай спорт түрінен жарық жұлдызда шығуы мүмкін? Жалпы Бекзат Саттархановтар бола ма осы біздің биылғы олимпиадада? Біздің командадан, әрине боксшылардан, мен шын айтқанда боксшылардан күтемін. Бірақ бұл олимпиада кім шығады, кім алтын алады деп енді сенеміз біз. Барлығының дайындығы жақсы дейсіз ғой? Әрине, командаға сенеміз біз. Жақсы, рахмет, айтқаныңыз келсін. Құрметті көрермендер, чемпионымыздың өзі айтып тұрғандай, биыл жарық жұлдыздарымыз көп болуы мүмкін, өйткені спортшыларымыздың дайындығы өте жоғары деңгейде. Айта кетейік, дәл 3 сағат, тұп-тура 3 сағаттан соң дәл осы жерде Жібек жолы телеарнасының тікелей эфирінде төрткүл дүние көз тіккен дүбірлі долданың ашылу салтанаты өтеді. Оны біздің телеарнада даңқты спортшылар мен спорт комендант және елге белгілі сарапшылар жүргізетін болады. Жалпы Жібек жолы өзінің көрермендері үшін тек ашылу салтанатын емес, бұдан кейінгі де олимпиада ойындарын күнделікті көрсетіп тұруды жоспарлап отыр. Сондықтан Жібек жолымен бірге жеңіске ұмтылған жампоздарымызға бірге жанкүйер болайық. Айгүл, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Сөз тізгіні өзіңде. Көп рахмет, Алтынбек.